Бисмилла, ага. Кейде мен енді уақытым болғанда чатты келіп байқаймын, қараймын. Ата жолда бір реформа бастап жатса ғой деймін. Сол реформаңыз туралы айтып кетсеңіз, енді өзгерту жаңа қарап тұрсам, жаңағы бір чаттан бір чатқа адамдарды ауыстырып жатсыз. Осы туралы айтып кетсеңіз. Бұл қазір мына ғылым мектебін ашамыз деп қашаннан бері айтып келатырмыз. Ол мына ақпараттық жүйе болу керек. Біз мына көгілдір терезеден, экрандардан сөйлеуіміз керек, халыққа насихаттауымыз керек, кітап шығаруымыз керек. Сондай бір ақпараттық жүйе болу керек та қазақ. Біз басқа ештеңе айтып жатқан жоқпыз. Осы біз Абайымыздың, Шәкәріміздің, Яссауиымыздың солардың жүріп өткен жолы ғой енді. Басқа біз басқа нәрсені айтып жатқанымыз жоқ, артық нәрсе. Бірақ енді осы жағдайдан кеше ғана пендемізге де бағдарлама бәрі. Осындай әлі халық дайын болмағаннан кейін біз осы қазір мына WhatsApp-тан өзін топ құрып, осы електен өткізіп, қазір мына қуат жалғап жатырмыз. Бұл жерде қуат алмасып бұл жерде. Қуат қандай? Мысалы сен өзің топта бәрің осы дәретпен жүретін болсаң, бір ниетің болсаң, сол топқа Алла Тағала нұр түсіріп отырады. Бұны кезінде біз тәжірибемен өткіз. Біз зираттағанның өзінде де біз бөлек зираттайтын болмыз. Жұрт шығып кетеді, біз өзімізге нұр алу үшін. Қуатан. Сондықтан бізге қазір сөз ғой ең құдіретті. Сөз арқылы біз нұр алып отырмыз керек, сөз арқылы біз Алла Тағаланың қолдау болып отырмыз. Біздің амалымыз, ісіміз, әрекетіміз бәрі-бірі болып. Осындайынан біз енді жаршылық-жаршындай топ құрдық. Онда негізінде барлық мынау сынағынан, атау жолынан өткендер. Екінші, мына сұхбаттастар деп, оған енді мына дәретін, киім сұрайтын, мына сөзін дұрыстаусын оғанды, сонан кейін тылсым атау жолы деп, оларға енді енді оларға кез келген адамдар кіретті, тыңдайды. Бір өлері маған хабарласып та, білім қай не екен, мына ағам қосып қойып еді, мына оларыңыз болмайды ғой, мында деген өсек айтып жатқан бір-бірін ұрысып жатыр дейді. Бұл былай ғой, Абай атамыз айтқан сөз майданында шыңдалмай, сен ештемен дінді меңгере алмайсың. Қазір көбісіне дейді, өз ана сезімді жүреді. Мен дейді осындай дінді іздеп жүрсем, сен осындай мейірімді болмадың, сен өйтпедің, дін деген не ол, осындай туысқан, осының бәрі мына перілік шайтаннан да. Бұл жерде мына біз бала кезімізде боқтықты да өстіріп естіп өстік үлкендердің боқтағанын. Үлкендер боқтаса, үлкендер боқтаса, соған ырза боқ болатын дұғымыз. Үлкендігін көрсетіп тұр ғой деп. Батылды болатын, боқта деп. Ана боқтауды да бәрін өттік, соны уақыт ақыл толғаннан кейін енді түсіндік қой, ненің дұрыс, нені бұрыс деген. Енді қараса, енді сен ерлі зайыпты болғаннан кейін, сен бір-біріңе, сен сіз біз деп ешқасында бір ұрыс келмесе ол болмайды. Ол күні арасында ұрысып аласыңдар. Сонан бар адамдар не үшін ұрысады? Татуласу үшін ұрысады да. Сондықтан мына сөзде де әрқайсысын соны меңгеру керек. Енді не істейді? Осыны Ибліс осылай пайдаланады. Сен ана ылғи майда таза сөз айт, ол болмайды дейді да, сөйтіп отырады да, өздерінің ана арасына кіріп кетеді де, біреу ана жаман сөздерді бұрқыратып жібереді да, бәрін жалғап жібереді. Ана шошып кетеді да, кіргізіп алады, қорқыныш. Сондықтан сен ана боқтап атса да, соған күліп отыратындай адамды тәрбиелеу керек. Кім қандай сөз айтса да, мысалы маған енді қанша жылдан бері жас балдар жағыңа жалан жұмыртқасын дейді, қарғайды, боқтайды, я болмаса телефоныңды бер, мен үйіңе барып сабамын дейді. Мен соның бәрін өттім да, мен күліп отыра беремін соған. Қайта түрте беремін де әрі қарай. Тағын айтасың, тағын айт, әлденен айтасың деп. Соның бәрін ана ішіндегісін шығартам, оның ішінен сөзбен бейнеленгеннен кейін оның ана тағдырына ол жазылды, оны әруақ бақылап тұрып болды. Енді оны тәрбие басталады. Оны сынақ үстеді. Сондықтан бұны осындай жағдайда құрылды. Неше чат бар? Төрт чат бар қазір. Бірақ енді барлық жерде оларды қызмет жасатамыз. Біз Facebook болсын, барлық жерде қоғамда біз әрбір ауылда, әрбір неде біз мына құдайлық ақпараттарды жеткізетін өзімнің адамдарымыз дайындаудың мақсаты сол мінекей. Бізге мысалы қай жерде ұрлық болады күні бірін айтып отыру керек. Қай жерде мысалы ертең Түркістанда сұхбаты болады мысалы. Соған дайындалу керек халқыны. Оған себебін де мысалы соның алдын қайтаруға бола ма? Осылардың бәріне құдайлық ақпарат арқылы соны жеткізетін, шындықты жеткізетін тақуаларды біз дайындауымыз керек. Ол сол дайындау мақсатында сол халықпен тілдесіп үйрену керек. Ол жоқ, кел, мен қасиет берді, сен менің алдымнан кел, сосын мен тек қана мен айтамын деген ол болмайды. Халықты әрқайсысын тыңдай білу керек біріншіден, сосын соған жауап бере білу керек. Біз сол сөзден қуат ала беруіміз керек, өзіміздің
керегіміз алып, керегіміз соны Шәкәрім матамыз не деген? Ол бәйшешек бақшасы деген. Бәйшешек бақшасында деген жыландығы бар, тікен де бар деген. Сол жылан мен тікеннен қорқып бәйшешек бақшасына кірмесем, онда сен саламға тойған есексің деп айтып кеткен. Сондықтан біз осындай бәйшешек бақшасын не батырмын, оның ішінде әрине оның жылан да бар, тікен де бар. Қорыққан адамдар шығып кете берсін. Өйткені ол мына салам жейтін есек ол, білімге тойған әбден. Ол солай жүре берсін. Ал ананың ішіне көріп, сол ішінен сол гүлін тауып, тікеннен шыққан қолым жарланбай, гүлін тауып, соның жұпар иіс ала білу керек. Мынау қалғандарың бәрі, мына масхабта айтып жатқан бәрі сен тек көркем сөйлеп, пайғамбарым сөйлеп өткен осылардың бәрі жалған нәрсе де. Бұл біздің дүниедегі өмірімізде адам сияқты өміріміз керек. Пікір талас болу керек. Оның ішінде төбелестен басқаның бәрі болу керек те енді. Ұрысады, бір-біріне татуласады, осыдан бәрі үйренеді, бір-біріне қателігінен үйренеді. Бұл қоғам осындай бір болу керек қой, сөз майданы болу керек. Оның бәрін кәдімгі заңмен тиіп, сен мынаны айтқан үшін сотталасың деген қазір терезең осып жатқан бар ақпаратын осы келінше қоғамды аздырудың түрі. Қайта олар пікірін ойындағысын айту керек. Олар айтса, ол бейнеленеді, Құдай оны көріп тұр, соған қарай Құдай жауап берер еді. Біз керінше оны айтқызбаймыз, ішінде тұрады, оны ана бұрқ еткіз бірдемен бүлдірген кезде барып, оған жүгіреміз, оны соттау керек, ананы ату керек деген. Бұл болмайды. Ол ана сөзді айтатын болса, сол қоғамды құру керек, сондай дөңгелек столдар болу керек. Сен қай дінді ұстандың ба, айт өзіңді ойыңды. Сосын соған қарап, Құдай сол мына ашыққа өзіңді өзің бейнелейсің. Керінше біз айтқыздырмай атамыз, айттыру керек. Бізге осында көбісі не істейді, сізге мен хабарласайын, өйтейін деп жүгірген кезде ол ана ішіндегі өзің мұңын айтқысы керек та. Оның айтқан халық қайтсай сен сол жерін тауып алды. Біреуіңе айбола, біреуге айболатын айт, біреуге басқан айт, сол көптің алдында болу керек те бәрін. Ол бәр қайсымен жеке жеке қабылдап отырам дай мен, оған уақыт та жоқ, бұл болмайды. Сондықтан сізге кездескісі келеді сізбен. Сондықтан менің кабинетімде, менің жұмыс орнымда сол чат отырған. Мен Фейсбукте менің кабинетім бар, сол жерде айтарыңды айт, сол жерде оңаша да мүмкіндік бар. Оңаша бойында, міне осы тақырып қалған. Қорытынды сөз енді. Бұл енді қорытындылайтын уақытқа әлі жеткен жоқпыз ғой. Біз мына қазіргі бұл үлкен бір жаңағы қараңғылықтан жарыққа шығып, егерде сен бір даладан қараңғыдан келіп үйге кіріп келсең көзің көрмей қалады ғой. Нен кімнің бар екенін, кімнің не болғанын сипалайсыңдар. Біз қазір қазақ халқы сондай дәрежеде тұрмыз да міне. Біз соқырмыз да. Кімнің кімін ажырата алмаймыз. Көзіміз бұрынғы кім жақсы, кім жаман деген сияқты осын. Бірақ енді осыны ажырату үшін, осыны білу үшін біз әуелі біз ана өзіміздің қазағымыздың әдет ғұрпын сақтауымыз керек бірінші мінекей. Сенің осы өз әдет ғұрпыңды, сенің бұл өзің әйел адам, әйел екенін білдіретін киім киетін болса, еркек адам өзің еркектігін сақтайтын болса, осы бір-бірімізді сыйластықтан басты. Мына сыйластық неден басталады? Бірінші әуелі мына киімнен басталады мінекей. Тазалықтан басталады. Бір-бірімізге зиян тигізбеуден басталады да. Мен дәретсіз біреуден барып тамақ ішетін болсам, соның отын басын бүлдіріп кетемін дегенім да. Сондықтан мына ағайындар бір-бірімізге ең бірінші зиян тигізбеуді үйренейік бірінші. Міне сонан кейінгі онан биіктей береді, биіктей береді. Ол енді қиындығы көп. Алда әлі талай айтылатын істер бар. Екінші біз нені білеміз? Біз осы қазақ жерінде туып өскеннен кейін осы жерде жерленеміз. Осы жерден біз дәнін татып отырмыз, осы жердің ауасын жұтып отырмыз. Ал атаған біз енді не? Біз ана өзімізді жерді қадірлеуді үйренуіміз керек та. Біз жер анаға жалғануымыз керек. Сондықтан жер ананы не істеу керек қадірлеуін? Дәретсіз жерді баспау керек. Кез келген жерді түкіріп ластамау керек. Мейлі сен біреудің пәтерінде отырып, басқа жерде қалай да жүр, ана жер бәрімізге ортақ біздің отанымыз жер деген. Сол біз әуелі отанымызды қадірлеу керек. Сонда міне иманымызда, дінімізде, басқамызда бірінші бір-бірімізді туған туысқандай осы сыйлап үйренсек, екінші мына өзіміз жер анамызды қадірлесек, міне содан кейін қалғанын өзі түгелдене береді.